Қарағанды облысының білім басқармасы номер 2-ші арнайы мектеп-интернатта отбасы мен мектеп тәрбие серік атты облыстық ата-аналар форумын өткізді. Жалғасы бейнематериалда. Бұл форум отбасы мен мектеп диалогтан серіктестікке дейін жобасы аясында өтті. Мектеп директоры Эльмира Амандықованың айтуынша, бұл шараның мақсаты мектеп қызметкерлері мен ата-аналардың арасындағы байланысты нығайту, әрі бала тәрбиесін берік түрде қолға алу. Енді негізгі форумның мақсаты бұл баланың мүддесі үшін мектеп пен отбасының бірлескен жұмысының оңтайлы түрлерін іздеу. Форумның ата-аналар мен қонақтар үшін идеялар тәжірибесі атты 7 коммуникативтік алаң ұйымдастырылды. Барлық алаңдарда ата-аналар белсенді қатысуда. Енді ата-аналардың қатысуымен өткізілетін іс-шаралар ата-аналарға психологиялық, педагогикалық қолдау көрсету мақсатында жүйелі түрде өткізіледі. Форум облыстық білім беруді дамыту оқу-әдістемелік орталығы мен Ибни Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің қолдауымен өтті. Жиынға балалардың болашағын алаңдайтын біршама ата-аналар жиналды және мектеп басшылығымен алдағы жағымды жоспарларды талқылады. Сіздерге қазіргі уақытта осы ата-аналарға қандай қолдау жасау керек? Ата-ана мен мектеп және мектептен тыс жасалып жатқан жұмыстар қаншалықты ұжымды бірге жұмыс істеу керек? Ата-аналар нөмірі 2-ші арнайы мектеп-интернатының балаларына қаншалықты мүмкіндік беріп жатқанын көріп қуануда. Сол себепті де форумға жиналғандардың қарасы қалың. Осы форумда біздің мектеп және отбасы конференцияларына қатысып ата-аналармен көп жұмыс жасап жатыр. Мектеп ұжымдарына көптеген үлкен алғыс айтамыз. Балаларымыздың болашағына үлес қосып жатыр. Білім беру мекемесі осы шаралармен тоқтап қалмай, серіктестермен бірігіп оқушылардың мүддесі үшін алдағы уақытта көптеген мақсаттар қоюда. Отбасы және мектеп тәрбие серігі форумы осы жылдың бастапқы орындалуы тиіс жоспарлардың бірі және көпшіліктің көңілінен шығып сәтті өткізілді. Ерке Ғалибек Полат, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.